Sararkanın törindegi baskalanın elimizden ordası bolğanına 25 yıl şirek asır toldı. Al 6-şı şildede Astana günün atap ötüp kele jatkanımızga 18 yıl tolıptı. Sodan beri elimizden tükpür-tükpüründe jıl sayın däl osu günü türlü merekelik şaralar ötedi, nısandar koldanısqa beriledi. Almatı oblısının Jambıl audanında da däl osu dastır sahtalgan. Audan ortalığında şağın sport alan aşıldı, al ülgülüde akuşerlik, felçerlik punkt koldanısqa berildi. Ülgülü Jambıl audanına qarasta 2000'dan asa halkı bar aul. Medicinalık mekemesi eskirgen 1980 yılı salıngan nısan edi. Astana gününde aul halkına sıy jasaldı. Ülgülü auldık medicinalık kosunu koldanısqa berildi. Дені саудың жаны сау, сондықтан қолда бар алтынды қадірлеу керек. Денсаулық сақтау мекемесінің ашылу салтанатына аудан әкімі арнайы келді. Қос қуанышпен үлгілі халқын құттықтады. Медицина саласына қатысты жағымды жаңалықтарымен де бөлісті. Біз де өзіміздің елді мекендерімізде Астана мерекесіне орай іс-шаралар ұйымдастырып жатырмыз. Мемлекет басшымыздың тапсырмасына сәйкес елді мекендерді жаңғырту, олар сол жердегі халықтың тұрмыс әлеуметтік тұрмыс жағдайын өсіру мақсатында барлық жағдайлар жасалынып жатыр. Елді мекендерге бүгін өздеріңіз көріп отырғандай медициналық қосындарды салу. Осы жаңағы медицинаны жаңғырту бағдарламасы бойынша жалпы Жамбыл ауданында осы алдымыздағы 4 жыл ішінде 16 дәл осындай медициналық қосындарды салу жоспарымызда бар. Оны өздеріңіз де куәсі боласыздар. Дәл осындай нысан Архарлы ауылында да ашылып жатыр дейді әкім. Қос нысанның құрылысына 57 миллионнан аса қаржы жұмсалыпты. Үлгілідегі дәрігерлер шағым болса да жаңа екенін айтып мәз. Медициналық қосын ауыл халқына алғашқы әрі жеңіл көмек көрсетуге қауқарлы. Мамандары да жеткілікті көрінеді. Осы жерде бізде бір боп дәрігеріміз бар, бір фельдшеріміз бар, бір медсестра сол халыққа қызмет көрсетеді. Өзіміз халыққа қызмет көрсетеміз, түнгі шақыртулардың бәріне өзіміз барамыз. Жаңағы жедел жәрдеміз бар. Машинамызбен қамтылғанбыз. Үлгілігі елген аймақ басшысы бірнеше жағымды жаңалықты сүйіншіледі. Елді мекен тұрғындарын қуантты. Айтуынша, биыл мәдениет үйінің құрылысын бастамақ, елді мекенді көгілдір отынға қосу жұмыстары да бастау алды деп азаматтар көңілін көтеріп қойды. Астана гүнінде Ұзынағаш ауылында жас буынның игілігіне спорт алаңы берілді. Шағын алаң әлі талай аладоп тепкен спортшыны шыңдар деген үміт бар. Жазғы демалыста жүрген қарадомалақтардың қуанышында шек жоқ. Бұрын біз өзіміз командамен Рысқұл мектебінің алаңында тренинг көрсетеміз. Ал қазір осы алаң ашылғаннан кейін қуаныштымыз осы жерге келіп, осында газонда ойнайтынбыз. Достарымызбен келіп осы алаңға ойнайтын боламыз. Футбол алаңы аймаққа белгілі кәсіпкер Ескендір Қарбаевтың қолдауымен салыныпты. Жомарт азаматтың аудан үшін жасаған бұл алғашқы сый емес. Қолынан келгенше жоқ жітікке демеу көрсетіп тұрады. Жаздың ортасындағы Астана күні құтты болсын. Астана барлығымыздың ел ордамыз, Қазақстанның мақтанышы. Дүниеде барлық жерде жүргенде Астананы таниды, Астананы біледі. Бізде Астанамен сырт елдерде де біз қуанып жүреміз. Сол Астана күніне орай спорт кешені жастарға құрып жатырмыз. Осы құрғанымыз еліміз халқымызға қайырлы болсын. Қазір жастардың денсаулығы біздердің келешегіміз. Аудан әкімі Нұрлан Ертас ауыл спортына жанашырлық танытып, тек кәсіпкерлікті ғана емес, бұқаралық спортқа да өз үлесін қосып жүрген Ескендір Мырзаға өз атынан және көпшілік қауым атынан алғысын білдірді. Әлемдегі дамыған елдің бәрі спортты басты бағыттың бірегейі деп түсінеді. Әсіресе табиғатынан шымыр өскен ауыл жастарына дәл осындай алаңдар ауадай қажет ақ. Меруерт Қыдырбайқызы, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу телеарнасы, Жамбыл ауданынан.